Ертеде орман патшасы арыстан тоғайдың қалың беделінде ұйықтап жатады. Бір тышқан ойнақтап үстінен жорғалап жүргенін сезіпті. Арыстан ұйқысынан ызаланып оянып, тышқанды ұстап алып, өлтірмекші болғанда тышқан жалбарынып: «Тақсыр, мені өлтірмеңізші, бір жолға кешіре көріңіз. Бір күні мен де бір қызметіңізге жарармын» депті. Арыстан оның сөзіне күліп: «Сен өзің кішкентай бір тышқансың, менің қандай қызметіме жарамақсың» деп жаны ашып тышқанды қоя беріпті. Тышқан байқұс қуанып: «Арыстан досым» деп жүгіріп ойнап кете беріпті. Күндердің күнінде арыстан жортып ойнап жүріп аңшылардың құрған тұзағына түсіп қалыпты. Шарқ ұрып тыпырлап, ақырып-бақырып жатса да тұзақтан құтыла алмапты. Сол жерден өтіп бара жатқан тышқан арыстанның бұл халін көріп, қасына келіп қарап тұрса, сонда арыстан тышқанға қарап: «Лажың бар ма бұған қылар?» депті. Тышқан дереу тістерімен тұзақтың жіптерін кеміріп-қиып кеп жіберіп, арыстанды тұзақтан құтқарыпты. Тышқан арыстанға: «Міне, кішкентайсың деп мән бермеуші едің, міне, сені бір ажалдан алып қалдым» депті. Осылайша арыстан жасалған жақсылықтың қайтарымы болатынын жақсы түсініпті.